Жыл басынан бері ауыл шаруашылық саласында өнім өндіру көлемінің біршама өскені байқалады. Ең жоғарғы көрсеткіш Егіндікөл, Астрахан, Бурабай мен Ерементау аудандарында тіркелген. Ал азық-түлік өнімдерінің өндірісі 60,9 миллиард теңгеге жеткен. Биыл 5,1 миллион гектарға дәнді дақыл сіңірілді. Күзгі егін орағына 8700 комбайн, оның 8000-ға жуығы өнімділігі жоғары қазіргі заманғы техника. Сонда 2500 дистилегіш 8000-ға тарта жүк көлігі қатыстырылмақ. Танап басында шығатын техника толығымен дайын деп айтуға болады. Машина трактор паркын жаңартуға келсек, жыл сайын бұл жұмыс жаңартылуда. Бүгінгі күнге дейін облыстың ауыл шаруашылығы тауар өндірушілері 28 миллиард 300 миллион теңгеге 887 техника сатып алды. Биыл 2,5 мыңға жуық мал басына арналған ет және сүт өндіретін 11 ферма ашу жоспарланған. Сонымен қатар 4,5 мың бас асыл тұқымды ірі қара малға арналған 104 ет фермасы ашылады. Бүгін соның 29-ы жұмыс істеп тұр. Ауыл шаруашылық саласында күрмеуі қиын мәселелер де жетіп артылады. Жиында бұл сауалдар да назардан тыс қалған жоқ. Халықты толғандыратын тағы бір мәселе жайылымдық жер. Сонымен бірге шартты жер үлесіне құқығын халыққа келтіру мәселесі. Осыған орай менің тапсырмам бойынша жұмыс тобы құрылды. Жер мәселесіне қатысты оң өзгерістердің орын алып отырғанын айта кетуіміз керек. Біз осы бағыттағы жұмыстарды тоқтатпаймыз. Ауыл халқының талап-тілегі тыңдалып, ол орындалуы керек. Жайылымдық жердің тапшылығы өзекті мәселелердің қатарында. Бүгінгі таңда облыс бойынша 600 мың гектарға жуық жер тапшы. Салтанат Сәрсенбайқызы, Дархан Мыжыбаев, Рахат Жұмабек, Көкше ақпарат.